Сосын 29-шы жылы 8 жасында Құрманай бауының пойыз жол бетінде бір қожаның мешіті болатын. Сол мешіттен ауылда бірінші рет жаңа мектеп ашылды. Сол жаңа мектептің бірінші сыныпының есігін ашып, оны бітіріп, сол бітірген жүріміз Тәжікстанға кеттік. Тәжікстанға барғасын мен мектепте тәжікше оқыдым, өзбекше оқыдым, орысша оқыдым. Сөйтіп жүріп, мектептің үшінші сыныпын бітірдім. Содан жүре-жүре 33-ші жылы Сталинградтағы РАФФАК, рабочий факультет, 12 жасымда. Соны мен 3 жыл оқып, 3 жылдан кейін сол Сталинград қаласындағы ең бірінші ашылған мал дәрігерлік техникумына түстім. Сол мал дәрігерлік техникумды 4 жыл оқып, 1941 жылы соғыс басталып кеткен жылы. Шілде айында тамамдадым. Содан мені комсомолдың жолдамасы менен анау Ауғанстан менен Тәжікстанның шекарасындағы, ол кезде ол ауданның аты Кирибабад деп аталатын. Қазіргі осы күндегі Пянч, әлгі соғыс бола беретін жер. Ауғандар мен тәжіктер өзара. Соған мені жіберді өз мамандығым менен. Сонда мен қызмет істей жүріп, 42-ші жылы наурыз айында өз еркіммен арыз беріп, соғысқа аттанып кеттім. Тәжікстаннан? Жаңағы Кирибабад ауданынан. Қалқозының аты есіңізде бар ма? Жоқ, қалқоз емес, мен ауданда болдым. Райзорымызда техника болдым. Ол кезде райзор деген болатын. Сол райзорымызда техника болдым. Ол кездерде мына оңтүстік жақта соғыс Юго-Западный фронт деп аталатын. Сол Юго-Западный фронт жаққа барып, Арастоп деген қаланың ар жағында сәуір айында мен сол барған бойында соғыста кіргеннен кейін, бірнеше күндерден кейін ауыр жаралар болды. Содан Россияның Краснодар деген өлкесі бар Кубада. Сол өлкеде Армавир деген қала бар. Сол Армавир деген қалаға, қалада 3 ай госпитальде емделіп жаттым. 3 ай өткен кезде немістер жақындап келіп қалды, десант түсірді. Армавирдің бермен шығыс берді, шығыс шығарды. Сосын бір күні госпитальдің главный врачы менен, ол кезде комиссар дегендер бар. Госпитальдің комиссары бәрімізді жинап алып, ал солдаттар, офицерлер, жағдай қиын болды. Неміс мына жақтан да келді, оның үстіне мына жақтан воздушный десант түсіріп қойыпты. Енді біздің ешқандай сендерге жасайтын көмегіміз жоқ.
біздің сендерге жасайтын көмегіміз әр қайсыңның құжаттарымды өздеріңе әдемілеп жасап қол қойып печат басып қолдарыңа береміз. Сосын мына қоймалардың барлығының есігін ашамыз. Азық-түлік қоймаларын, киім қоймаларын, төсек орын қоймаларының барлығын. Қалаған мүліктеріңді алыңдар. Қалаған киімдеріңе киініңдер. Көтергенше тамақ алыңдар. Сонымен де өздерің қалай етіп тіршілік етесіңдер, өз беттеріңмен тіршілік етіңдер деп. Сонымен біз сол госпитальден шықтық қой бет-бетімізге. Сол Кубаның адамдары мына жақтағы ол кездерде жаңағы Ставропольский край деген әлі сол мына жақта Северный Осетия, мына Чечен Ингушский республика деген болған. Иә, олардың жігіттерінің барлығы үйіне кетті. А біз қайда барамыз деп бір он шақты жігіт кеттік. А мен балдақпен жүретінмін. Қалай жарадар болғаныңыз айтып беріңіз. Оң аяғыма екі жерден, біреу тобығымнан, біреу дизеден төмен мені жарылып, соның асколкісі мені жараланған. Тяжелое ранение. Қайшама еді ол, қай кездерде? Неде сәуір айының орта шені енді ол біздің деген. Тек сол соғысқа қа деп кіріп мылтық ұстап, уже содан бірден кіріп кеттік. Сонан жаңағы он шақты жігіт, мен оң қолымда балдағым бар, соған сүйеніп жүрім. Аяғымды гипс деп тағып тастаған. Темір жол бойында шығып алып, темір жол бойында. Кәдімгі Баку-Москва деген темір жолы Ростов арқылы жүретін. Сол темір жолдың бойына оңтүстік жағына шығып алып, жүріп отырдық қой. Бакуға қарап, кейінге қарап. Сол кезде ана немістерден қашып келе жатқан қашқындардың есебі жоқ. Жай халықтың. Әйтеуір көтергенше заттарын алып, үлгергенше киімін киіп, біреуі арбаменен, біреуі көлікпенен, біреуі велосипедпенен тапқандар, таппағандар жаяу шұбырып келе жатыр. Кәдімгі қарасы үзілмейді. Пойыздардың барлығы, адам таситын пойыздардың барлығын запасты жолдарға шығарып қойған, тек жүк таситын платформалар. Олардың барлығының үсті ана немістердің қашырып алып келе жатқан завод фабрикалардың оборудованиесімен тиелген. Соншалықты көп олар. Бір пойыздың артына келіп тіреліп тұр. Бөлшіртін күтіп. Келіп, ол пойыз Каспий теңізінің жағасына жетіп, Дағыстанға. Портовой қалалар басталғаннан бастап, ретімен түсіріп-түсіріп, осы мына Орта Азияға қарап, пароходпен айдап отыр. Сондықтан жаяу кетуден басқа ешқандай амал жоқ. Сонымен 19 тәулік дегенде жүре-жүре келе күн түні жүреміз. Ағыса күн ыстық. Как раз сол Ағыс айының басында
Сталиннің приказы шыққан. Қашу дегенде тоқтату керек. Иә, қадымғы жанғыр соғысқа кірісу керек. Неше күн азап. Бір адымды артқа қарап жүруге болмайды. Сосын соны кейін қарап кетіп бара жатқан адамдарды тексеру үшін заградительный отряд деген ұйымдастырған диспетчерлік. Сол келсек, менің Дағыстанның ең шеткі қаласы сол пойыз жол бойындағы Қашбас деген өздеріңіздің үстінде тұрдағы шегінде. Соған келдік кешке. Ағыстың аяқ кезеңде осы. 25-тер ме екен енді соңғы күндері. Сол кешке келдік, тоқтатып алып, барлық елдің кетіп бара жатқан документін тексере бастады. Соның үстінде біздердің үстінде тексеріп. Біздің ішімізде жаңа он шақты болып келе жатқан бір группа болып. Бір 3-4 жігіт, екеуі әлгі нелер, моряктар, матростар. Соғыстан қашып келе жатқан дезертирлер екен. Оларды былай бөліп алдық. Қалғанымызды дереу моншаға жуындырып жіберіп, моншадан шыққаннан кейін асханаға кіргізіп, тамаққа тойғызып, жаңағы далаға жүк машинелерін дайындап қойған. Американың Studebaker деген машинелер алды. Соған отырғызып, түнімен айдап отырып, таң сәріде Баку қаласына келдік. Бакуға келіп, крепс, ескі крепс, Бакудың ортасында крепс бар. Баяғы, ескі крепс. Сөзір, әлгі сортировочный пункт екен. Алып келген, жаңа келген кісілердің барлығын сөздерге түсіріп, өзінде медицинский осмотр. Кімнің жарасы қандай? Егер де ауыр жарадар, көп емделетін адамдар болса, оларды дереу бөлек шығарып, оларды пароходқа тиеп, мінгізіп, бермен қарап, асырып жатыр. Түркменстан, Тәжікстан, Өзбекстан, Қазақстанға қарап. Ал енді біраздан кейін емделіп қайтадан соғысқа жарайтындарды бір бөлек. Мен де соның бөлегіне кетіп, бір ай емделіп жатып, бір айдан кейін қайтадан соғысқа қарап оралдым.